Мектептің мәдениетін қалыптастыру, мұғалімдердің кәсіби біліктілігін арттыру, оқыту үдерісінде білім сапасын жақсарту басты назарда. Бүгін осы мақсатта нөмірі 37-ші жалпы білім беретін орта мектепте семинар сабақ өтті. Білім беру мазмұнын жаңарту жағдайында мектептің инновациялық дамуын басқару деп аталатын шара аймақтың 25 мектеп басшысының басын қосты. Басты мақсат жаңартылған білім беру мазмұны жағдайында педагогикалық және ақпараттық коммуникациялық технологияларды жүйелі қолдануда мұғалімдердің біліктілігін арттыру. Семинар барысында алынған теориялық білімді мектеп басшылары тәжірибе жүзінде көрді. Lesson Study деп аталатын білім берудің жаңа әдісін математика, қазақ әдебиеті және Қазақстан тарихы пәндерінде қолданып, пәнді толық зерттеудің жолдарын үйренді. Курстың негізі барысында мектеп басшылары өздерінің стратегиялық және тактикалық жоспарлау дағдылары, сонымен қатар мектептің табысты мектеп болуы, сонымен қатар көшбасшы ретінде көрінуі, мектепте осы қазіргі жаңартылған білім беру мазмұны аясында инновациялық түрлі әдіс-тәсілдерді қолдана отырып, мектептің білім сапасын арттыру.